Жұматай Оспанұлы, ақын, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері. Бұл менің далам. Ауылға бардым, тауымда болдым. Жауында қалдым нөсерлі. Мөлдір тамшылар жүзімді жуып, толтырды көңіл кесемді. Қамығып көптен, сағынып жеткен, жанымды менің ұққандай, таң нұры өпкен, шалғыны еппен, кілемдей жолға төселді. Бала күнімнің базары өткен, далама көңіл қан шауды. Балағым тіріп, таудан тау асып, ұмыттым мүлде шаршауды. Асау өзендер, ақ көбігімен, шашуын шашып аспанға, ақбас шыңдарым абыз адамдай, құшағын жая қарсы алды. Майда самалы еркелеткендей, маңдайдан еппен сүйеді. Қалдырған бабам, аманат маған, бұл менің далам киелі. Өзен гүрілі, шөптің сыбдыры, шырлы шегірткеніңде, дала оркестрі орындап жаққан, не деген ғашап, күйеді. Бейбіт күн бүгін, салтанат құрған, бабамның құтты мекені, жақпар тастар жаңғырса егер, зар заман үні жетеді. Төбе-төбе боп жазықта жатқан, қорымдарымды қопарсам, тіл бітіп әрбір тасына бір сәт ғасырлар сөйлеп кетеді. Аналарымның көз жасы сіңген, бабаларымның қаны бар, далама менің қызыға қарап, қызғанатындар табылар, ұрпаққа жеткен осынау жердің қасиетімен киесін, тарихын танып, тамырын туған, жерден үзбеген жанығыр. Тауларым кейде секілді маған, шөгіп бір жатқан қара нар, қойнауында оның ғасырлар салған, қуаныш та бар, жара бар. Қайта оралмайтын, қайталанбайтын, жастығым қалған далама, жөңкіле көшкен қазбауыр бұлттар, сағынышымды ала бар. Сүт мәшіне. Жаңалық 20-шы ғасырдағы кім оны кәдесіне асырмады? Кезінде анам тартқан сүт мәшіне көзіме оттай ыстық басылғаны. Бұл да бір қойлауылдың қызығы да. Ірімшек майын қамдап қызылына аңылдап отыратын анам марқұм қосылып сүт мәшіне ызыңына. Уақытай, тоқтамай естің желдей, сүт мәшіне сәл ғана ескіргендей. Бір кездегі жағымсыз дауысынан бүгін бір ғажап әуен естілгендей. Күн кешкен алып таулар қойнауында, сол баяғы тіршілік қойлауылда, анам барда елеусіз сүт мәшіне сонша ыстық болар деп ойладым ба? Сүт мәшіне бір қалып ызыңдаған, ырғағыңнан айналдым бұзылмаған. Анам жоқ, бүгін бірақ өзің барсың, шүкірлік артындағы қызылдаман. Бал күннің есім алып сәттер негін, сағынап анашымды әттең дедім. Анам салған әуен мен сол кәсіпті жалғастырып келеді, әпкем менің.